Ұлттық қор қаражаты тиімсіз пайдаланылып жатыр. Есеп комитеті басшысының сөзінше, бюджеттің шектеулі мүмкіндіктеріне қарамастан, 2021 жылы елімізде 1000-нан аса жаңа жоба басталған. Олардың 90%-ы ұлттық қор қаражаты есебінен жүзеге асырылыпты. Ал жоспар бойынша 64 жоба аяқталмай қалған. Расходование средств национального фонда. Ұлттық қор қаражатын жұмсау бекітілген тұжырымдамаға сай келмейді. Екіншіден, бұл бағыттағы қадамдар әлемдік экономиканың даму болжамына қарама-қайшы. Биыл бізді мұнай бағасының жоғары болуы құтқарып тұр. Алайда ұлттық қордан бөлінген қаражаттың біразын қазіргі қалыпты іс-шараларға бағыттаймыз. Ал депутат Сергей Карплюк ұлттық қордың ақшасы сотталғандар мен шетелдегі мәдени шараларға жұмсалғанын айтты. Оның дерегінше, былтыр мақсатты трансферттің 55,7% ұлттық қор қаражатын пайдаланудың заңнамалық шектеуіне сәйкес келмеген. Когда целевой трансферт из нацфонда. Мәселен, ұлттық қордан бөлінген мақсатты трансфертті сотталғандарды ұстауға 2,3 миллиард теңге, мәдениет нысандарын салу мен жөндеуге 315 миллион теңге, әлеуметтік маңызы бар және мәдени шараларға, соның ішінде шетелдерде мәдениет күндерін өткізуге 2,5 миллиард теңге бағытталған туралы фактілер кездеседі.